Ақтөбе облысындағы Ырғыз ауданында су тасқыны әлі де ырыққа көнбей тұр. Табиғи апаттан ауданның екі ауылын су басты. Тағы үш елді мекенге қауіп төніп тұр. Дәл қазір бізбен тікелей байланысқа әріптесім Әлішер Әли қосылды. Әлішер, армысыз, аймақтағы ахуалды өзің баяндасаң. Қайырлы күн, Жанар. Біз қазір Ақтөбе облысынан байланысқа шығып тұрмыз. Алтықырдың астынан айқай салмайық деп Ақтөбеден 600 шақырым қашықтықта орналасқан Ырғыз ауданындағы ахуалды білуге келдік. Қазір аудан орталығында жағдай тұрақты, ал ауылдарда тасқын су ырыққа көнбей тұр. Қырдан келген тасқын көл болып жайылып, Нұра мен Мамыр ауылдарын толықтай шайып кетті. Жан мен малдан шығын жоқ. Ендігі мәселе Құйылыс, Жайсанбай, Белшер ауылдарында туындап тұр. Суда қалған үйлерден тұрғындарды эвакуациялау жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Осыған байланысты аудан әкімінің орынбасары Асқар Уәли мырзадан мән-жайды сұрап білдік. Торғай өзенінің су көтерілуіне байланысты Ырғыз ауданының бірнеше елді мекенінен тұрғындарды эвакуациялау жұмыстары 11 сәуірден бастап жүргізілуде. Бұл ауылдар Нұра ауылы, Мамыр ауылы және Белшер ауылы. Барлығы бүгінгі жағдайға байланысты 520 тұрғын адам эвакуацияланды. Ол тұрғындарды қабылдауға 4 ғимарат дайындалған болатын алдын ала. Оның үшеуі мектеп ғимараты, біреуі спорт кешенінің ғимараты. Қазіргі күні тұрғындар орналастырылып, осы эвакуа пункттарға барлық қажетті заттарменен қамтамасыз етілді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жерде еңбек деген баладан еңкейген қарияға дейін осында жүр. Су басып қалған ауылдардан эвакуациялау жұмыстары әлі де жүріп жатыр. Біз осы жерде болып сіздерге сағат сайын ақпарат тарататын боламыз. Әзірге Әлішерде бар ақпараттар легі осы. Сөз тізгіні өздеріңізде. Әлішер, ақпаратыңызға рахмет. Сізден жағымды жаңалық күтеміз. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Әлішер Әли болатын.